Selam Atıslar mı? Namaz Teknolojiye және Металлургия кафедрасының аға оқытушысы, PhD доктор Султан Газим Услан Бауыржанович. Бүгінгі лекциямыздың тақырыбы аралық түрлендіру, яғни бұл бейнетті түрлендіру деп айтылады. Бұл өте қысқа сабақ. Жоспарымыз бойынша бейнеттің табиғаты, аралық айналу механизмі. Басты мақсатымыз бұл лекцияның бейнет қай кезде пайда болады, неліктен бұны аралық түрлендіру деп атайды, сол туралы түсініктеме беріп кетеміз. Бейнет аралық айналу Перли және Мартин Сид айналу арасында температуралық аймақта өтеді, яғни бұл Перлит пен Мартин Сидтің екі ортасындағы температурада болады. Аралық айналудың нәтижесінде бейнет түзіледі. Ал Мартин Сидті айналуға ұшыраған альфа қатты ерітіндіден және бірнеше қанықпаған көміртекпен және карбид бөлшектерінен тұратын құрылым болып табылады. Жоғарғы және төменгі бейнет құрылымы бар. Әдетте 500-350 градус температура аймағында пайда болатын жоғарғы бейнет қауырсын тұры кесілген сабын түрі сияқты бар. Карбидтердің бөлшектері перлит сияқты пластинка түрінде емес, оқшауланған тар бөлшектер түрінде бөлінеді. Төменгі бейнет әдетте 350 градустан Мартин Сид басталу нүктесіне дейінгі температурада түзіледі және ине пластиналық құрылымы бар болады. Карбидті бөлшектер төменгі бейнетте альфа фаза пластинкасында орналасады. Гипотермиялық остениттің бейнетті айналу перлитті мен және Мартин Сидті айналу элементтерін біріктіреді. Аустениттегі көміртектің диффузиялық қайта бөлінуі оның ыдырау өнімдері арасында және Мартин Сидті диффузионды емес айналуы болып табылады. Бейнет өзгерісі температураларда өтеді. Онда темірдің өздігінен диффузиясы мен қоспалы элементтердің диффузиясы іс жүзінде мүмкін емес, ал көміртектің диффузиясы әлі де жоғары болып тұрады. Бұл бейнет айналудың ерекшеліктеріне анықтайды. Бұл ал айналудың басында аустенитте көміртектің диффузиялық қайта бөлінуі жүреді. Бұл көміртегімен байытылған және азайған көлемдердің пайда болуына келеді. Мартин Сид басталу нүктесі аралық айналу температурасының аймағында жатқан көміртегі мөлшері мен аустенит участкілері гаммадан альфаға ауысу Мартин Сид механизмі бойынша өзгеріске ұшырайды. Көміртекпен байытылған аустенит көлемінде егер олардың қанығуы жоғары болса, изотермиялық ұстау процесінде карбидтердің бөлшектері бөлінуі мүмкін. Бұл аустениттің осы учаскелерінің көміртегімен азаюына және оларды Мартин Сидті механизм бойынша айналудың өтуіне әкеледі. Альфа фазаның Мартин Сид механизмі оның Мартин Сид құрылымын және микрошлифтердің бетінде тән рельфтің пайда болуына әсересе төменгі бейнет пайда болғанда байқалады. Бейнетпен айналғанда пайда болатын альфа фаза Мартин Сид көміртекпен қаныққан және айналу температурасы төмен болған сайын күштірек болады. Осыған байланысты бірден гаммадан альфаға түрленуден кейін егер осы температурада диффузиялық қозғалғыштығы жеткілікті болса, қанықпаған альфа ерітіндісінің
карбид бөлшектері бөлінуі мүмкін. Міне бірінші суретте көрсеткендей, жоғарғы және төменгі бейнеттердің микроқұрылымдары жаңа айтып өткендей. Жоғарғы және төменгі бейнеттің пайда болу механизмі негізінен бір екенінде, бұл аусинит көлемінің көміртегімен қатты байытуын, демек көміртегімен азайған айфофазаның түзілуін тудырады. Сондықтан карбидтердің бөлінуі негізінен аусиниттен орын алады. Төменгі бейнет пайда болған кезде, керісінше аусиниттің көміртегімен байытылуы әдетте салыстырмалы түрде аз, ал айфофазаның қанығуы едәуір, сондықтан карбидтер негізінен айфофаза кристалдарында бөлінеді. Бұл аралық айналу матинсицияқты жиі соңына дейін болмайды. Изотермиялық ұстау кезінде бейімделмеген аусинит кейіннен салқындату кезінде қандай да бір дәрежеде матинсицитте өзгеріске ұшырайды. Немесе сақталады. Бұл қалдық аусинит. Бейнет құрылымы бар болаттың механикалық қасиеттері. Жоғарғы бейнеттің түзілуі 550-450 градус кезінде ыдырауы перлит аймағында аусиниттің ыдырауы өнімдері үшін алынатын салыстырғанда болаттың пластикалық төмендетеді. Бұл ретте қаттылық пен беріктік өзгермейді, немесе біршама төмендейді. Суретті көрсеткенде қатты салқындатылған аусиниттің өзгеру температурасына 0.78% көміртекті болаттың механикалық қасиеттерінің тәуелділігін көрсетіп тұр. Сигма бөлімен беріктік шектері мына жерден көрсетіп тұр. Перлит қалай өсуі, температура өскен сайын 300-400 градус төмендеген сайын беріктік шегін үлкейіп жатқандарын көрсетіп, бейнет перлит. Босату деген осы атысы бір нүктесінен төмен температураға дейінгі қызырудан осы температура ұстаудан және келесі салқындатудан тұратын шынықтырудың болатты температурасы. Бейнеттің негізгі мақсаты иленгілікті және болаттардың тұпқырлығын жоғарылату, морцындықтыққа бейімділікке төмендету, босату режимінің өзгеру температурын ұстау уақыты және жиі салқындату көлеміндегі болаттың негізгі физика механикалық қасиеттерінің әртүрлігі үйлесімдігі әкеледі. Конструкциялық және құрал саймандық болаттар үшін мартинситке шынықтыру және беріктік тұтқырлықтың және қирауға кедергінің сипаттамаларын келесі оңтайлы қиыстырылуы қамтамасыз етеді. Босату үрдісінің дәстүрлі жүктелуі бірінші, екінші, үшінші ауысу біршама шартты және шектеулі мәнге ие болатын болып табылады. Белгілеуші элементтер босату үшін жүретін үрдістер кинетикасын едәуір өзгертеді. Бұл үрдістің температуралық интервалын жылыстады. Температураның жоғарылауы және босату ұзақтығын үлкейту шамасы бойынша болат кейінің тепе-теңдікке жуықтаудың әртүрлі үрдістерін дамиды. Көміртегі атомдардың дислокацияларға жылжуынан тұратын қатты ерітінді мартинситте көміртегі атомдарының бөліп таралуы, олардың кристалдық тордың ұяшықтары арасында бөліп таралуы, көміртегімен байытылған ал содан кейін карбидтің бөлінділер аймақтарының түзілмеуі, мартинситтің ыдырауы, құрылымның және карбидтер құрылымының өзгеруі, олардың матрицамен өзара байланысы. Негрлеуден және температураның аралық бейнет және перлитті байланыс қалдық аусынан жоғары өстінгенге екінші сынтыру қалдық аусынның айналымына келіп соқтырады. Қатты етінден екінші қатайу арнайы карбидтердің дисперсті бөлшектерінің бөлінуі,
озатты температурасының шамасы бойынша негізгі элементтердің карбидтердің құрылымы мен құрамының өзгеруі, кернеулер реакциясы, мартензиттің жұқа құрылымының өзгеруі, полимеризация және альфа фазаның қайта кристалдануы болып, карбидтердің коагуляциясы, қаптердің негізгі элементі және қоспалар көлемі арасында және түйіршік аймақтарына бөлініп таралуын арттырамыз. Озатудағы термиялық өңдеудің ең жоғары, ең соңғы операциясы және оның дұрыс сонда шыныққан дайын бөлшектің белгілі бір дәрежедегі сапасын анықтайды. Қазіргі температурасына байланысты озату төменгі, орташа, жоғары озату үш түрге бөлінеді. Төменгі озату дегеніміз 150 мен 250 арасында ең қыздырылады, осы температурада ұсталып және содан кейін ауада сақталады. Озату кезінде көрсетілетін температура ағымы тағанда шынықтырып мартенситті озату және мартенситіне айналады. Сол кезде ішкі кернеу жартылай жойылады да қалдық ауысып озату мартенситіне айналады. Төменгі озату нәтижесінде болат жоғары қалдық пен қаттылық сақтайды. Ал кейде қаттылық қалдық қаусын еткен ұдырау есебінен артады. Шынықтыру кезінде пайда болған мұрт сынғыштық жойылады. Кешкі аспаптар мен қаттылығы жоғары болу қажет бұйымдар үшін осындай босату қолданады. Шынықтыру мартенситінің босатымен мартенситінің айналуына бөлшек мөлшерін тұрақты болуы мүмкіндік туғызады. Орташа босату кезінде осы 300-500 градус жүргізіп, мұнда болатын қаттылығы елеулі кемейді, тапқырлығы артады. Орташа босату серіппе, ресурс сондай ақ, орташа қаттылыққа беріктігі мен серіппенділігі дәуір болатын аспаптар үшін қолданылады. Жоғарғы винниктің төмен пластикасы ферит дәндерінің шекарасына бойынша салыстырмалы және әр ірі карбидтердің бөлініне байланысты болады. Босатулар нәтижесінде ауысы еттің ыдырауы нәтижесінде аралық айналу төменгі аймағында беріктіктің қаттылықтың және иілгіштіктің біршама жоғарылауына байқалады. Төменгі винит перлит аймағында сорбит, трастит, аусит, ыдырау өнімдері салыстырғанда жоғары қаттылық пен беріктікке ие. Төменгі бейниттің жоғары беріктілік қасиеттері енгізілген көміртек атындағы болуымен және мартенсит альфа фазадағы дислокацияның үлкен тығыздығымен, сондай ақ осы фазаның кристалдарда орналасқан дисперсиялық карбидтердің қосылуының пайда болуымен түсіндіріледі. Өздерінен сөз үшін бақылау сұрақтары, бейнет құрылымының бар, олардың механикалық қасиеттері, түрлену механизмі мен кинетикасы. Бейнет құрылымы бар, олардың механикалық қасиеттеріне қорытпаның микроғымы субмикроғымдарын анықтап ажыратып келді. Әдебиеттер тізіміне аударыңызды көрсеткенде, осымен лекциямыз аяқталды.